Нұротан партиясының Алматы қалалық филиалы мобильді жедел ақпараттық қосымшаны іске қосты. Осы арқылы әрбір партия мүшесі кез келген қалалық партия қызметіндегі жаңалықтардан хабардар болып тұрады. Оның ішінде елбасы жолдауын түсіндіру туралы арнайы бөлім де бар. Бұл туралы қалалық демократиялық күштер коалициясының кеңейтілген отырысында айтылды. Коалиция отырысында саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдардың өкілдері елбасы жолдауын талқылап, оны жүзеге асырудың тетіктерін сараптады. Елбасының жолдауы ол біздің еліміздің перспективалық дамуының жолдарын нақты көрсетіп отыр. Әрине, ол ақпараттық технологияларға сүйене отырып өндірісімізді экономикалық салаларын жаңа саланы қалыптастыру.